Өнер барысы. Еліміздегі спорттық сайыстардың қатары осындай турнирмен толықты. Менде әншілер, әртістер және ақындар боз кілемге шығып, қазақ күресі бойынша өзара мықтыны анықтайды. Алғашқы жарыстың қашан, қайда және қандай форматта өтетіндігін әріптесім Аслан Қаженов біліп қайтты. Қайрат Нұртас, Абай Аязбаев, Серік Ибрагимов не Нұрбулат Абдулин секілді басаяғы 18 өнер жолдызы. Енді әдеттегідей сахна төрінде емес, бозгілем үстінде жолығады. Қазір қатысушылар бар шаруасын қойып қызу дайындыққа кірісті. Жалпы өнер барысын өткізу туралы идеяны көпшілігі әдегеннен қолдаған. Тіпті қатысуға ниет танытқандар саны 100-ге жуықтапты. Ұйымдастырушылар олардың арасынан күреске қабілеті мен қарымы сай келетін 18-ін таңдап алған. Осы идеямызды айтқан кезде жаңа өнерпаздардың барлығы ешқайсысы жүлде қандай болады деп сұрап жатқан жоқ. Баспайгеге не бересіңдер деп сұрап жатқан жоқ. Олар біліп тұр, ең үлкен жүлде өнер барысы деген белбеуді алып, сол қазақтың күресін насихаттап, өзінің күшін, өзінің еркек екенін еліне, жұртына, туған-туысқандарына, отбасында сол өзінің еркектік жаңағы тұлғасын анықтап, соны дәлелдеп шықса, одан үлкен жүлде жоқ екенін түсініп тұр. Сонымен шешуші сынға жолдам алғандар наурыздың 21 күні елордада өзара мықтыны анықтайды. Өнер жұлдыздары 75 келіге дейінгі және 75 келіден жоғары салмақ дәрежелері бойынша сынға түседі. Ережеге қатысты ешқандай жеңілдік жоқ дейді ұйымдастырушылар. Яғни еліміздегі Қазақ күресі федерациясы бекіткен және кәсіпқой спортшылар сынға түсіп жүрген ереже қолданылады. Кейбір азаматтар ойлауы мүмкін, танымал азаматтарға бір жеңілдік жасалуы мүмкін, күреске ұқсас пародия болуы мүмкін деп. Ондай ойдан ада болуын сұраймыз, өйткені барлық талап ортақ ұлттық спортты, ұлттық құндылықтарды сөз емес іс жүзінде насихаттаудың, оны жасөспірімдердің арасында ғаламторда насихаттап кең таратудың бірден бір тиімді құралы болады деген ойдамыз. Дәл осындай жобалар бізге керек, сол себептен де хабар агенттігі қолдап отыр. Бұл жобаға хабар агенттігі ақпараттық қолдау жасап, турнирді басынан аяғына дейін тікелей эфирде көрсетеді. Осы арқылы ұлттық құндылықтарымызды кеңінен насихаттап, өскелең ұрпақтың бойына сіңіруге болады дейді мамандар. Бұған қоса әрине бұқаралық спорттың дамуына да сеп. Осы жоба экранға шыққанда қаншама өскелең ұрпақ тамашалайды. Сол жанкүйерлерді өнер мен спортқа қызықтыра алсақ, біздің де мақсатымыздың орындалғанын деуге болады. Егер жастарымыз осы бағытқа бет бұратын болса, біздің ұлттық күрес те өнеріміз де дамиды. Ең бастысы денсаулығымыз мықты болады. Өнер барысы турнирін алдағы жылдары дәстүрлі өткізу жоспары да бар. Аслан Қаженов, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана.